Сәуірдің 13-ші күні ораза айы басталады. Биыл берекелі Рамазанда тарауих намазы оқыла ма? Ауыз бекіткен адам вакцина салдырса не болады? Екпе оразаны бұзбай ма? Бұл көптің көкейіндегі сұрақ дін мамандарына жолық. Мәселенің мәнін білген әріптесім Қорған Қонысбайұлы әңгімелейді. Былтыр төрткүл дүниеде көп айтылған сөз COVID болса, биыл вакцина, екпені не істейміз дегенді жиі естиміз. Оның үстіне Рамазан келді, қуанты белді. Осы ретте мынадай сауал туындайды. Ауыз бекіткенде вакцина қабылдауға бола ма? Болады екен. Ораза ұстаған адам екпе егетін болса, оның оразасы бұзылмайды. Өткені біздің фик шариғат кітаптарында мынау ішке табиғи жолмен, яғни ауыз, мұрын, тік ішек арқылы азық егер кірсе, ол оразаны бұзады деп айтылады. Сондықтан екпе, вакцина ол біріншіден азық емес зат, екіншіден ол табиғи емес жолмен ішке енгізіледі. Яғни бұлшық ет арқылы, немесе тағы басқа, мысалы, ине салу арқылы ішке енгізіледі. Сондықтан мына екі шарт табылмағандықтан біз осы шариғатқа негіздеп біздің масхабта, біздің ұстанымда екпе егу оразаны бұзбайды деп біз жауап береміз. Хош, алатын екпеміз қалай? Мұндай сауалда мүфтиятқа жолданған талай. Дін маманы вакцина халал деді. Қайсысы? Осы вакциналардың ішінде Спутник 5 туралы біздің Ресейдегі әріптестеріміз арнайы сол препаратты дайындаған мамандармен кездесіп, сөйтіп толық мәлімет алып, сол Спутник 5-нің халалдығы туралы және екпе егуге болатын туралы арнайы пәтуа айтқан. Біз де сол пәтуаға сүйенеміз. Ақ халатты мен де байланыстық. Ораза ұстап, вакцина салдыруға медицина не дейді дедік. Егер ауыз бекіткен адам вакцина қабылдауды ұйғарса, ол кезде әлгі кісінің 3-4 күнде ораза ұстамағаны абзал. Кейін қазасын өтеген дұрыс. Себебі вакцина қанша дегенмен адамның иммундық жүйесіне әсер ететін иммундық биологиялық препарат саналады. Ораза кімдерге парыз? Ауыз бекіткен адам бірінші балиғат жасына толған, ақыл есі дұрыс болуы тиіс. Жолаушы болмауы шарт. Ал сапарда жүргендер, бала емізетін аналар оразасын кейін өтей алады. Ал COVID жұқтырғанша, дін маманы мұндай кісі аурудан айыққанша ауызын аша тұрса болады деді. Былтырғыдай биылда бір жерге жиналып, ауыз ашуға болмайды. Ал тарауық намазы ше, биыл оқыла ма? Тарауық оқылады. Егер COVID өршімей, сіз тұрған өңір жасыл аймақ саналса, ал қызыл аймақта тиісінше тарауық болмайды. Қорған Қонысбайұлы, Марат Диханбаев, Аят Дүйсенбаев, Хабар 24.